Мешіт адамды имандылыққа бастайтын орын, ал бақыттың негізі иманда екені белгілі. Бүгінгі таңда Сарысу ауданында 17 мешіт бар, ал күні кеше Қамқалы ауылдық округіне қарасты Шығанақ ауылында жаңа мешіт жамағатқа есігін айқара ашты. Бұл игілікті шараға қонақтар мен ауыл тұрғындары көптеп жиналды. Алдымен жиынға келген Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Жамбыл облысы бойынша өкіл имамы Хибатулла Тарази мешітінің бас имамы Бейбіт Мырзагелдиев арнайы Құран бағыштады. Ислам діні туралы және ислам дінін нығайтуда адамзатты имандылық, адамгершілік қасиетке тәрбиелеудегі мешіттің маңыздылығына тоқталды. Жаңа мешіттің ашылу салтанатына қатысқан аудан әкімі Сәкен Мамытов құттықтау сөз сөйледі. Ауыл тұрғындары, қадірменді қонақтар, бүгін біз Шығанақ ауылында жаңа мешіттің ашылу салтанатының куәсі болып отырмыз. Пайғамбарымыз Алла Тағалаға елді мекеннің ең көрікті жері мешіт деген екен. Міне сіздердің ауылдарда ең көрікті жер пайда болып отыр бұл ауылда. Мешіт мұсылман қауымының жаратушы Аллаға кіршіксіз құлшылық етіп тәубеге келетін, жанына жұбаныш табатын, дұға тілейтін мінәжат. Бұдан кейін аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Жанат Жұмаділдаев және ауыл қариясы Ахметжан Баушенов сөз сөйлеп, ауыл тұрғындарын жаңа мешіттің ашылуымен құттықтады. Мешіт құрылысын жүргізген жеке кәсіпкер Нұрболат Жусанбаев сөз алып, алдағы уақытта да ауылдың игілікті шараларына атсалса беретіндігін жеткізді. Жаңадан бой көтерген имандылық үйіне кірген көпшілік жүзін құбылаға бұрып, сәждеге бас тігіп, Аллаға құлшылық етті. Мешіттің ашылу құрметіне орай ұйымдастырылған спорттық шаралар көкпар ойынымен жалғасты. Мағжан Нұрымбасар, Нұржан Құдайберген, 77 News, Сарысу ауданы.